біздің студиямызда құрметті қонақтарымыз бар. Микрофон қолдарыңызда, сұрақтарыңыз болса, мархабат. Қош келдіңіз апа, сәлеметсіз. Сәлеметсіздер ме? Мен енді біріншіден бір кішкене шаш қояйын, жаңа нәресте болды студиямызда. Ой, апа, мамасы келіп жатыр Өскеменнен Астанамызға қонаққа. Дұрыс. Енді бұл сценарийде жоқ, шашудан. Рахмет, апа. Ауыстейік, иә, қазақтың салты, рахмет апа, рахмет. Қазір кішкентай балаларының бәрін студияға кіргізейік. Айнұрға ешқандай сұрағым жоқ, мамасын айтқалы отыр, менді қызының қызығын көр дегім келеді. Айнұрға әйел бақытын тілейім, қандай сұрақ болу керек енді Айнұр. Әйел бақытын ішінде бәрі бар қарғам, бақытты бол дегім келеді. Рахмет сізге. Рахмет. Ау апа, сізде де сұрақ бар ма? Айнұр, өте қуаныштымын. Рахмет. Осындай үлкен алдыңа мақсат қойып, мақсатыңа жеткеніңе, менің тілегім анадан баланы, баланы анадан әке шешесінен айырмасын деймін. Мынау кішкентай бүлдіршіннің қызығын көріп, ертең ол да сенің жолыңды қуып өнер адамы болсын. Сені теледидардан, әртүрлі бағдарламалардан көріп, өте қуанып, сыртыңнан сүйсініп отырамыз. Рахмет. Әрқашанда жолың ашық болып, алдағы уақытта бақытқа бөлене бер. Жақсы. Енді Айнұр, мүмкін көрермендер түсінбей қалған шығар, сен мұнда әкеңе деген бір ностальгиялық сезімді мүмкін қайғайдағы жай-жайдағыны біз еске түсірген шығармыз. Негізінде дұрыс түсініңіздер, Айнұр қазір өте бақытты. Тұрмысқа шықты, кішкентайы бар, жары бар, сүйікті. Алтын енесі бар. Ал мінекей, соның барлығын айта беруге болады. Шын ғой, мен Айгүл ханым сізден сұрағым келіп отыр. Қазір Өскеменде сіз Өскеменде тұрасыз. Енді Айнұрға қарай жақындағы жалғыз қызыңыз қанша деген басқа балаңыз? Жоқ қой деймін соған. Жоқ, Айнұр ғана менде. Айнұрда. Айнұр дәулет бар. Енді дәулет бар. Иә, дәулет, иә, күйеу бала. Дұрыс, дәулет деген ұлыңыз бар, дұрыс. Менің сұрағым келіп отырған, тұрмысқа неге шықпадыңыз? Енді баланы дүниеге әкелген соң балаға бар махаббатыңды беру керек, балаға деген көңіл бөлу керек. Әрине шығар едім, егер енді өзіме деген, Айнұрға деген, маған деген бір жылы сезімім бар, дұрыс адам кездеспеген соң енді бұл болмады. Кездеспеді? Кездеспеді. Жасыңыз қазір нешеде? Қазір 56-дамын. 56. Жақ, жас әлі. Мүмкін Айнұр ренжиді ма деп ешкімді жақындатпаған шығар? Жоқ, жоқ, Айнұр ондай емес енді. Ол жағынан сен қайда барасың, сен маған, мен өйткені ана жұмыс менде ауыр болды, бір екі смен істедік, 8 сағат, 10 сағат солай. Да, сол кездерде Айнұр менде круглосуточный садикте болды. Енді Айнұрға бар бос уақытымда Айнұрға жұмсадым, шынымды айтсам. Бәр көңілім ана жақта жүргенде алаңдап, жұмыста жүргенде бар ойым Айнұр болды. Баланы жалғыз асырау оңай емес. Ең бір қиын сәт өмірімізде қандай? Енді қиын сәт сол баламды жалғыз мына жақта садикте жалғыз жүргендегісі уайымдаймын. Түнде де кәдімгідей түнде садикте қонып сонда жатып жүрген кездері болды. Сол кезде сондай маған ауыр болды. Енді а так сондай қиын қиналған жоқпын, өйткені менің әке шешем болды. Айнұрдың атасы мен апасы бізге жақсы көмектесті. Апасы қашанда нағашы апасы менің шешем, иә, Айнұр. Сол кісінің арқасында енді Айнұрға сондай қиналған жоқпын. Айнұр, ес білгеннен кейін өзің айтқан жоқсың ба, анашым мүмкін тұрмысқа шығарсың? Басында енді қызғандым, басында қызғандым, ол болды. Кейін есейген сайын әрине ертең болашағы қалай болады, мен бәрібір қыздың жолы жіңішке дегендей, ертең тұрмысқа шығады дегендей, сол мамаға айттым қалай болады деп. Мен көріп тұрсың ғой, әлі ешкім жоқ, қазір қойшы дейді, не қыламын дейді. Айнұр қызым, тұрмысқа шығасың, тұрмысқа шыққан жерінде мынаны жасай біл, қолыңнан мынау келе білу керек. Қандай ақыл айттыңыз тұрмысқа шыққанға дейін? Тұрмысқа шыққанға дейін енді менің бәрі ақылым киімдерін жина, киімдерін жина.
киімді жинап жүр, артымды шашпа. Енді оған үйрете алмай қойдым. Қойшы. Ой, Айнұр, сен ойыншығын жинамайсын. Сол кезден киімдер, мына боянғанда өзі өсіп келе жатқан кезде шашылып жататын ба еді? Бәрі шашылып жатады. Иә, боялдым. Косметикасы бәрі шашылып жатады. Қазір қалай үйде? Қазір жарайды ол кезде косметика. Қазір енді баланың киімдері шашылып жататын шығар, иә? Жоқ, қазір енді міне тұрмысқа шыққан соң мінезі өзгерді. Жинақы. Мен келсем, наоборот, маған өзіме сөйлейді, сен мына жерде қоймапсың, сен мына жерде дұрыстап жинамапсың. Өзіңізге ақыл үйрете бастады ма? Жақсы. Біз Айнұрдың қандай келін екенін қазір бірер минуттан кейін білетін боламыз. Құрметті көрермен, желіде хабарласқан көрермен тұр. Сәлеметсіз бе? Айта қойыңыз. Қайырлы күн. Иә, сәлеметсіз бе? Мен естіп тұрмын сізді. Теледидар дауысын бәсеңдетсеңіз. Алло, сәлеметсіз бе? Иә, сәлеметсіз бе? Ләйлә ханым, сәлеметсіз бе? Қалыңыз қалай? Шүкір, рахмет. Мына тікелей бағдарламаңызға көп рахмет. Біз тек қана ауылды жерде отырып, тек қана осы телевизорды көреміз ғой. Мен Қарағанды облысынан хабарласып тұрмын. Қай жақтан? Қарағандыдан, Қарағандыдан. Өте қуаныштымыз, рахмет. Ал сұрағыңыз? Айнұрды осы көп бағдарламалардан жүргізіп жүргенін көреміз. Жаңа енді өзінің өмірі туралы айтып жатыр ғой. Көріп батамызды беріп отырамыз. Батаңызды беріп отырасыз, дұрыс. Рахмет, рахмет сізге. Анау батамызды беріп отырамыз, осындай қазақтың көп бағдарламаларын жүргізіп, қазақтың балаларына ризамыз, телевизордағы балалардың бәріне рахмет. Мықты актриса. Мынау Айнұр әкесі туралы айтып жатыр жаңа. Ал, соған байланысты. Сіз теледидардың дауысын бәсеңдетсеңіз, анық естисіз. Әкесінен әрқарай болашақта біз бұрын естігенбіз, осыны баланың әкесі Ауғанстанда тұрады екен деген. Ол шындық екен. Шындық? Оны өз аузынан естіп отырсыз ғой. Тексілметтер дұрыстап. Енді әрқарай әкесімен байланыс боламын екен әрқарай. Айналайын Айнұр, өмірің әрқарай жақсы өмірмен жалғаса берсін. Семьяда бақытты бол. Жақсы. Рахмет, енді бұл сұрақты қойдық, бірақ дегенмен көрермен нақтырақ білгісі келіп отырған сияқты. Байланыс бар ма? Қаншалықты жиі араласасыздар? Қалай хабарласып тұрасыздар? Не туралы айтасыздар? Кім кімге көмектеседі? Енді бұл жерде ешкім көмектеспейді. Көмектеспейді? Көмектеспейді, тек қана психологиялық көмек қой. Байланысып тұрамыз, аптасына, екі аптада бір рет сөйлесіп тұрамыз, айына бір-екі рет жаңағыдай. Skype арқылы? Жоқ. Вайбер арқылы. А, вайбер арқылы. Я араласып тұрамыз, бәрі жақсы. Үйші аман, сендер жақсыңдар ма, бәріне сәлем айт. Сол әңгімеміз, сендер тыныштар ма, бәрі жақсы ма, бізде бәрі жақсы, бәріне сәлем айт. Сол біздің әңгіме. Екі аптада бір рет хабарлайды. Жоқ, екі аптада айына бір рет солай. Жақсы. Енді менің ойымша, бұл тақырыптың дәл осы жерде нүктесін қоюға болатын шығар. Өйткені сіздер Айнұрдың өз аузынан естідіңіздер жағдайды. Сондықтан бұл жерде алып қашпа әңгіменің ешқандай да қажеті жоқ. Оны сансаққа жүгірте берудің де қажеті жоқ. Болар іс болды. Дүниеге Айнұр келді. Жарығы бар қыз екен. Дүниеге келу керек болған, демек пешенеңізге жазғаны Айгүл ханым сондай болғаны да. Енді өмір алға жылжуда. Айнұр 30-ға келіп тұрмысқа шықты деп мен жасын айтқым келмеген еді. Өзі де айтты оны. Байқады. Жарың туралы білгіміз келеді. Қалай кездестірдің? Енді... Бір кездескеннен құлай сүйдің бе? Осы өзіңнің ортаңның азаматы ма? Жоқ, ортамның азаматы емес. Екі жылдай кездестік. Өте жақсы кісі, білімді, ақылды, әр уақытта көңіл күй жақсы. Енді... Шын айтайын, әрбір қыздың арманы. Шын, ол шындық. Құдайға шүкір, құдайға шүкір. Оның анасына мың да бір шүкір, осындай баланың дүниеге келген. Сондықтан да мың алғыс. Рахмет. Не деген жүрек жарды шынайы пікір. Енді тұрмысқа шыққаннан кейін кейбір көрінбейтін мінездері ашылып қалып жатады артынан. Сәйкессіздік байқалып жатады. Барлығынан өттіңдер ғой сондай бір кезеңнен. Үйрен салмай жататын, мысалы, түрлі принциптің адамдары бір шаңыраққа.
Білмейм, шын айту керек, 30-ға келген кезде ондай нәрсені көрмейді екенсің. Тек қана жаңағы позитив дейміз ғой, тек қана сол жағын көрем. Шын айтайын. Бір болмайтын нәрсеге ұрсып, ренжіп, ондай нәрсе жоқ бізде. Ондай нәрсеге көңіл бөлмейм, ондай нәрсеге көңіл бөлуден қалдым, шын айтсаң. Өйткені уақыттың қанша екенін білмейміз ғой. Ондай нәрсеге көңіл бөліп, өйтіп нете бастасаң, қаншалықты уақытың бар. Түсінікті.